Ортада Қазақ ұлттық университеті құрамасы Алматы. Құрметті достар, сайысымыздың тақырыбы ойын арзан, күлкі қымбат. Шетелде белгілі адамдарды белгісіз аралға апарып, жаңа бағдарламалар түсіреді. Сонымен Қазақстанда алғаш рет белгілі жұлдыздарымыз белгісіз бір аралда қалып қойыпты. Өй, ана тікұшақ ұшып кетті ғой, ей, не істеп тұрсың? Тоқта, тоқта, неге ашуланып жатсың? Біз үндемей тұрмыз ғой. Мен ғой тікұшақтың жүргізушісі. А, онда ашулан, ашулан. Нұрбол Жұмасқалиев, Қазақстан футбол құрамасының жұлдызы. Сонда біз не? Мына аралда жалғыз өзіміз ба не? Мүмкін бұл жақта жабайы адамдар бар шығар. Сіз не қорықпайсыз? Сізге бәрібір ма? Маған бәрібір, мен ешкімнен қорықпаймын. Серік Сапиев, Лондон Олимпиадасының алтын жүлдегері. Ондай болса біз де қорықпаймыз. Қорғайтын адам бар. Тағы да бір адам бар. Тікұшақтың жүргізушісі бар. Енді ең бастысы бір осы аралдан тікұшақ табу керек. Ерлан Малаев, Бәйтерек тобының беделді мүшесі. Қазақстан шоу-бизнесінің жұлдызы, өте қарапайым, өте мәдениетті, дауыс. Болды, болды, болды. Әділ қазы алқасында отырсам болды ма не? Сіз сонда қайда әділ қазы алқасында? Отырмын ғой әні. Бір түрлі сұрақтар қойма. Оданша не істейтінімізді ойластырайық. Тоқта, тоқта, мен таныстырмады ғой. Таныстырса, әу! Айтса енді. Тікұшақтың жүргізушісі. Выдырш, бол, тұр орныңа. Сіз тікұшақтың жүргізушісі. Яғни сіз білу керексіз, біз қаяқта жүргенімізді. Сонымен сізге сұрақ. Біз қазір не істейміз? А, аралды аралаймыз. Б, баралды баралаймыз. В, варалды. Тоқта, тоқта, сіз не әзілдеп кеттіңіз ғой? Жайдарманнан үйренгенім ғой. Не ол? Не ол жайдарман деген? Ей, не қыласың, сен ойқа шақырмайды бәрібір. Аға, иә, бізге аралды аралап шығу керек. Тез жүгіретін біреу керек. Араларында ең тез жүгіретін мен, сондықтан мен аралды аралап қайтайын. Кім, Нұрбол, тұршы орныңа. Орныңа тұра бер. Өзің баршы, қаттырақ жүгіретін сияқтысың ғой. Тез кел. Оданша біз сөмкелерімізді қарайық, мүмкін керекті заттар бар шығар. Мынаны қараңдар, бос банка. Не қылайын дерші, бос банка. Кеше жұбайым жолға тамақ істеп беремін деген ғой. Сөйтіп үлгермей қалды, бос банка беріп жіберіпті. Қараңдар, сөмкенің ішінде сөмке. Оның ішінде тағы да сөмке. Оның ішінде әмиян. Әмиян? Әмиянның ішінде пакет. Не үшін маған пакет? А, не үшін маған пакет? Тұр орныңа. Жинаңа сөмкелеріңді. Мынау аралда жалғыз өзі ғой пакет деп тұр ғой. Сіз қараңызшы кәні. Сөмкенің ішінде сөмке. Сізде де пакет. Анау кішкентай қалтаны қараңызшы. Көлік пен пәтердің кілті ғой. Айтпақшы, құтты болсын. Анау немене? Бокс қолбағы ғой. Оны не қыласың аралда? Бокстасамыз. Кіммен? Мен Нұрболмен бокстасам, сен төреші боласың. Қой, ұтып кетесіз ғой. Болмайды ғой олай, әділетсіз ғой. Онда содан кейін футбол ойнайық. Қой, ұтып кетесіз ғой сіз. Жігіттер, мен бүкіл аралды аралап шықтым, бір тірі жан жоқ. Балта тұр арқасында. Балта! Аға, кешіріңіз, бірақ бір сұрақ мазалап жатыр бізді. Сіздің былай қай жеріңіз ауырып тұрған жоқ па? Бір басым кішкене ауырып тұрған сияқты. Басым ауырып тұр дейді. Оны қоя бер. Мен жаңа бір үңгір көрдім. Сөйтіп? Үңгірдің ішінде хат жатыр. Ашып оқимыз ба? Ашпай оқи аласың ба не? Жоқ. Онда ашып оқы. Сәлем хат. О, сәлем хат. Бұл үңгірге адамның аяғы баспаған дейді. Егер хатты алатын болсаңыз, арқаңызға балта қадалады дейді. Балта? Мен арқама балта қадалған жоқ. Кешіріңіз, бірақ көңіліңізді түсіретін шығармын, сіздің арқаңызда балта тұр. Аға, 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 аға. Атын да білмейміз. Тікұшақтың жүргізушісі. Мүмкін жедел жәрдем шақырармыз. Жүргізушісі. Не? Аға. Не дейсің? Мүмкін жедел жәрдем шақырармыз. Өй, жедел жәрдем шақырасың, олар бір сағаттан кейін бірақ келеді. Ха, анада айтпақшы қызық болды. Бәйтеректе жүрсем, екі бала маған қарап, «Уа, Бәйтерек, Бәйтеректе жүр» деп қояды. Бәйтерек, Бәйтерек, Бәйтерек дейді. Не дейді десей? Не дейді, не дейді? Бәйтерек, Бәйтеректе жүр деп қояды. Мүмкін жата бересіз. Негізі біртүрлі адамдар көп. Кеше дүкенге кірдім. Екі бала ерегісіп тұр. Біреу өзін анаған ерегісіп отқанда айтқан сөздерінің мағынасын, өздерінің бәрін мағынасын түсіндіре алмай тұр. Негізі көп біртүрлі адамдар. Аға. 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 Оу, балта көрген жоқсыңдар ма? О, Ерлан Малаев. Аралда да тани ма не? О, Ерлан Малаев. Екі Ерлан Малаев. Жоқ, жоқ, аға, мен Дүйсенов Бекзат. Ана кісі шынымен Ерлан Малаев. Мен сол кісінің рөлін сомдап жатырмын. Әбден шәтелестіретін болдыңдар ғой. Шәтелестіретін ол не? Шатастырып пен қателестіріптің қосындысы. Шәтелестіріп. Жаттап ал. Шәтелестіріп. О, алтын медаль. Қайдан алдың? Мен бокстан соңғы олимпиада чемпионымын. Ей, не өтірік айтып отырсың? Бокстан соңғы олимпиада чемпионы Ермахан Ибраимов. Жоқ, жоқ, аға, кешіріңіз. Бірақ бұрын Сиднейда Ермахан Ибраимов. Ал осы жылы Лондонның әлем чемпионы мына кісі, Серік Сәпиев. Біршама өзгерістер болыпты. Онда Қазақстаннан соңғы жаңалықтарда не болып жатыр? Айтпақшы, премьер-министр қалай? Даниал Ахметов. Жоқ, жоқ. Уақыт өтті. Даниал Ахметов ағамыз өз орнынан кетті. Ол кісінің орнына қазір Кәрім Мәсімов. Ха, Серік Ахметов. Өзім үйрене алмай жүрмін әлі. А, айтпақшы. Ол кісі твай-твай орнында. Әні тұр. О, мынаны қараңдар, тастың астында бақа. Мынауың тас бақа ғой. Аға, сіз кәдімгідей миыңыз шәтелесе бастапты ғой, ә? Сіз уайымдамаңыз. Мен осы аралда жүргеніме 12 жыл болды ғой енді. 12 жыл? Қалай болды, аға, айтып беріңізші. Бізді кино түсіреміз деп шақырып алды да, өздері тікұшақпен ұшып бізді тастап кетті. Біздікіне ұқсайтын жағдай, одан кейін? Одан кейін мен басына келгенде дәу толық едім. Уақыт өте келе арықтап кеттім. Жұмысқа көшейік. Мынау енді сіз уайымдамаңыз. Біз сізді өзімізбен бірге алып кетеміз. Жарай ма? Ең бастысы бізге осы аралдан құтқарылу үшін тікұшақ керек. Тікұшақ іздейік. Жоқ, жоқ, тоқтаңдар. Мен 12 жыл осы аралда босқа жүрген жоқпын. Мен бір тікұшақ соғып тастағам. Құтты болсын. Үйге барамыз. Құтқарылдық, болды. Кеттік. Тікұшақ қаяқта? Мына жақта ма? Кеттік, болды. А, айтпақшы, араларында тікұшақ жүргізе алатын адам бар ма? Тікұшақ жүргізе алатын адам? Қымбатты достар, түйін. Біздің елімізде жұлдыздарды бағалайды. Сонымен қатар қарапайым жұмысшыларды да бағалауды ұмытпайық. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті ұлттық құрама жөні дұрыс нәрсе айтамыз.